Қарағанды қаласының Октябрь ауданына Алаш ардақтасы Әлихан Бөкейханның аты беріледі. Тәуелсіздік алған жылдан бері көтерілген мәселе жақында шешімін тапты. Қоғамдық тыңдалымға 600-ден астам адам қатысып, шаһардағы ең ірі ауданның ел азаттығы үшін күрескен қайраткердің есіммен аталуын бір ауыздан қолдаған. Ауданға арнайы барған әріптесім Масылбек Тойбек тарқатады. Бұл халық арасында Майқұдық деп аталып кеткен Қарағанды қаласының бір бөлігі. Әлемге танымал боксшы Геннадий Головкиннің туып өскен жері. Бүгінде мұнда 255 мыңнан астам адам тұрады екен. 1938 жылы құрылып, Октябрь деп аталып келген аудан бұдан былай Алаш арыстарының бірі. Азаттық үшін жанын құрбан еткен Әлихан Бөкейханның атымен аталатын болады. Қоғам қайраткері ұлт көсемі Әлихан Бөкейхан Қарағанды облысының Ақтоғай ауданында дүниеге келген. 1992 жылы туғанына 125 жыл толуына орай кіндік қаны тамған жерінде ұйымдастырылған конференцияда алаштанушы ғалымдар ел үшін еңбек еткен ердің есімімен қандай да бір ауданды атауға ұсыныс жасаған еді. Сол кезде Қазақстанда 17 облыс болатын. Сол 17 облыстың ішінде 3 бірдей алаш қайраткері туған тек Қарағанды облысы ғана болатын. Сондықтан да Қарағанды облысына оны алаштың ортағы деп есептеу керек. Сөйтіп алаш көсемдердің атын беру керек. Оның үстіне Әлиханның атын беру керек деген мәселе көтерілген болатын. Тіпті халықтар қол жинап, ақтоғайлықтар бастамашыл болып, 1500-ға тарта адамның қолын қойғызып, Қарағанды облыстық мәслихатына жіберген болатынбыз. Содан бері мәселе күн тәртібінен түскен емес. Әлихан Нұрмұхамедұлының ғұмыры мен мұрасын зерттеуші, өлкетанушы Тұңғышбай Мұқан ауданға арыстың атын беру тәуелсіздіктің 30 жылдығындағы айтулы оқиға болды дейді. Таң атпайын десе де күн қоймайды еркіне дегендей заман болашақ біздің тәуелсіздігіміз алаш арыстарын ақтап оларды тұғырын биікке көтеруге мүмкіндік беріп отыр. Тарихтың беті тозаңнан тазарып аршылып тұлғалар айқындалып келе жатыр. Қарағанды қалалық мәслихатының хатшысы Құдайберген Бексұлтанов 2000 жылы да аудан атын өзгертуге талпынғандарын айтады. Алайда бір ауданға Қазбек бидің аты беріліп, сол бойы Октябрь ауданы өзгертілмей қалған. Сол кезде негізі қазіргідей заңды тәртіп болған жоқ. Ашық, жария, тыңдау, қоғамда өткізу. Ол тек қана сессияда қабылдау керек. Бірақ сол кездегі сессияға дайындық, сессияның алдындағы тұрақты комиссиялардың отырысында негізі өте қиын болды. Өйткені ол кездегі партия кеңес үкіметінде өскен қызмет жасаған кісілер көп болды да, солар келіп, сенсеңіз менің жағамнан алып таяқпен тіргендер болды. Жалпы соңғы 7 жылдың ішінде Қарағанды облысында 700-ден аса көше, 22 елді мекен атау өзгерген. Былтыр жылдан бері алып қарайтын болсақ, 70-ден астам бізде 80-ге жуық деп айтқан болады. Көшелеріміз 22 мекеме атау өзгертілді, бір елді мекен атау өзгертілді. Оның ішінде атап өтуге болатын мынау Қарағанды қаласындағы былтырғы жылы Абай, Қасым бастаған ұлы тұлғалардың есімдері төрледі. Сондай-ақ мынау Теміртау, Балқаш қаласындағы бірқатар негізгі көшелеріміз аттары өзгертіліп жатыр. Ал Октябрь ауданы ресми түрде Әлихан Бөкейханның атымен аталу үшін ендігі кезекте қалалық мәслихаттың сессиясында қаралып, аномастикалық комиссияның отырысында қолдау табуы тиіс. Асылбек Тойбек, Нұрлан Өтеген, Ринат Утеев, Қарағанды қаласынан.